Құрметті достар, Білім және ғылым министрлігінің Facebook парақшасына қош келдіңіздер. Біз тікелей эфирлер желісін жалғастырамыз. Эфиріміздің бүгінгі тақырыбы 90-дық жиынтық бағалау тақырыбына арналып отыр. Осы орайда біз әңгіме өрбітіп, сіздердің қандай да бір өзекті деген қызықтырып жүрген сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Эфиріміздің бүгінгі қонақтары Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы Мелдебекова Майра Тұрғанбайқызы, сондай-ақ министрлікке қарасты Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясының вице-президенті Мұхамедханова Алмагүл Кенесханқызы және академияның орта білім беру орталығының директоры Адамова Манара Елекенқызы. Олай болса, алғашқы сөз кезегі Майра Тұрғанбайқызы, өзіңізге мархабат. Қайырлы күн, құрметті Facebook парақшасының оқырмандары, әріптестер. Жалпы елімізде қазіргі таңда 2020-2021 оқу жылы жалғасуда. Енді қазіргі таңда 1-90 аяқталуға жақындады. Барлық мектептерде жиынтық бағалау жұмыстары бөлім бойынша өтті. Қазіргі таңда енді осы оқу жылының 1-90 қалай қорытындылаймыз, жиынтық бағалаудың барлығының нәтижесін қалай шығарамыз, соның барлығы күнделік жүйесінде қалай ақпаратты түрде жинақталып көрсетілетіні өздеріңізге бір неше семинар, конференцияларда айтып жүрміз. Қазір енді осы әлеуметтік желінің бетінде де тағда түсіндірме жұмыстарымызды жалғастыратын боламыз. Әріптестер, енді өздеріңіз білесіздер, жалпы жиынтық бағалау бойынша 2-11 сыныптарда аптасына 2 және де одан көп апталық жүктемесі бар оқу пәндері бойынша формативті бағалау, білім бойынша жиынтық бағалау және 90 бойынша жиынтық бағалау жүргізіледі. 2-11 сыныптарда аптасына 1 сағат оқу жүктемесі болатын оқу пәндер бойынша формативті бағалау, білім бойынша жиынтық бағалау жүргізіледі және баға жарты жылдыққа қойылады. Бұл сыныптарда аптасына 1 сағат болатын жүктемесілерде 90-дық бағалау жүргізілмейді. Өздеріңіз білетіндей, барлық методикалық нұсқаулықтарда 1-ші оқу жылының басында барлықтарыңызға жеткізілген болатын, 1-ші сыныптарда білім алушылардың оқу жетістігі бағаланбайды және де жылдық баға қойылмайды. Қазіргі таңда міне өздеріңіз бөлім бойынша жиынтық бағалаудың барлығын 15-18 қазан аралығында өткіздіңіздер. Қазірде енді барлық мектептерімізде ертеңнен бастап 90-дық бағалау жүйесі басталады. Осы 90-дық бағалау жүйесінің мазмұн бойынша ақпараттық түсіндірмемізді айтамыз. Жалпы білім беру ұйымдарында оқу пәндері күні және уақыттарының барлығы әрбір мектепте өзінің кестесі бойынша жасалады. Ол кестені мектеп директорлерінің орынбасарлары барлық өздері пән мұғалімдеріне жеткізіп таныстырып отырады. Сонымен қатар, тағы бұл жерде бір ескеретін нәрсе, бөлім бойынша бағалау және 90-дық бағалау саны бір күнде 3-ден аспау керек. Бұны да мұқият сақтау керек, өйткені әрбір оқушыға бұл ешқандай да салмақ болып келмеу керек. Сонымен қатар, 2-11 сыныптарда БЖБ мен ТЖБ тапсырмаларын мұғалімдер пәндер бойынша тиісті спецификацияға сәйкес өздері дайындайды. БЖБ мен ТЖБ жұмыстары оқу жылының соңына дейін тек электронды түрде сақталады. Бұл бойынша да бізге көп сұрақтар келіп түседі. Біраз мектеп әкімшіліктері осыны мысалы айтып жатады екен, шығарып, қағаз түрінде шығарып, соны жаңағы сақтап қоясыздар. Олай емес, электронды түрде дайындалғаннан кейін солай сақтауға ғана болады. 2-4 сыныптарда БЖБ мен ТЖБ уақыттары реттелмейді. 2 тапсырмадан артық бермеу керек.
екі тапсырмадан артық бермеу керек. Яғни, әрбір тапсырма, әрбір пән бойынша біз оқу жылында да әрбір мектепке жеткізген болатынбыз, оқу тапсырмаларының жүктемесін, соның көлемі қанша болу керекен, оның барлығы методикалық нұсқаулықта біз көрсеткенбіз. Сонымен қатар 5-11 сыныптарға 3 оқу тапсырмасынан аспайтындай жұмыстар берілу керек. Әрбір жұмыстың өзінің жаңағы салмағы да күрделі болмау керек. Сонымен қатар, жалпы білім және ғылым министрлігінің 125-ші бұйрығының 15-ші тармағында өзін-өзі тану, көркен еңбек, музыка, дене шынықтыру, кәсіпкерлік және бизнес негіздері, графика және жобалау, алғашқы әскери және технологиялық дайындық, қоғам және дін, бастауыш сыныпқа арналған ақпарат-коммуникациялық технология пәндері бойынша жиынтық бағалау өткізілмейді. Енді осы пәндер бойынша жалпы есептелінеді, немесе есептелінген жоқ деген белгі жазылады. Енді негізгі қазір келіп көп түсетін сұрақтарымыз, бүгін біз әрбір білім беру ұйымдарының педагогтарына, сонымен қатар методистердің барлығына түсіндіріп өткен болатынбыз. Күнделік жүйесінде бағалардың барлығы қойылады. Енді өздеріңіз білесіздер, күнделікті мына қашықтық оқыту жүйесінде формативті бағалау әзірше енгізіліп отыр. Бұның себебі де қазіргі таңда енді тығыз байланыс оқушы мен педагогтың арасындағы байланыс тек мына қашықтан болғандықтан біз формативті бағалауды да осындай белгілеп нәтижесін көрсетіп отыратын ғып жасадық биыл оқу жылы. Бұл тек қазіргі мына оқу форматында ғана қолданады. Енді өздері мұғалімдер жақсы біледі, педагогтарымыз да біледі, сонымен қатар оқушылар, ата-аналарымыз да барлығы жақсы біледі. Формативті бағалаудың барлығы күнделік жүйесінде қалай белгіленеді, қандай форматтар арқылы қойылатын. Енді бұл жердегі біз тағы бір түсіндіріп өтетініміз, бұл математикалық есептердің есеп бойынша бұл формативті бағалау қалай шығады нәтижесі. Біріншіден жалпы формула неден тұратынын айтайық. Формула мына бірінші бөлім бойынша бағалау мен сонымен қатар формативті бағалау 90-дағы барлық формативті бағалау бір бөлім бағалау қосылады. Сонымен қатар оның барлығының қосындысы жалпы максималды осы екі бөлім бойынша бағалау мен сонымен қатар формативті бағалаудың максималды бағына екеуінің қосындылары қосылып бөлінеді. Одан кейін оны көбейтеміз мына жерде көбейтетін процент әрбір салмағы 50%-ке көбейтіліп отырады. Осының қосындылары. Енді мысалы мына жерде қазір есеп бойынша көрсететін болсақ, мысал түрде бөлім бойынша бағалаудан 15 балл алды дейік оқушы. А оның жалпы салмағы, жалпы максималды бөлім бойынша бағалаудың балы 22. Сонда осы мысалына формуланың 15-ке қосылады, мына 12 формативті бағалаудың қосындылары қосылады. Формативті бағалау, мысалы, мына жерде міне 5, 6, 8, өздеріңіз білесіздер, бірден 10-ға дейін биыл жаңа формативті бағалаудың балы белгіленген болатын. Осы, мысалы, оқушы біріне қанша рет формативті баға алатын болса, соның барлығы міне қосылып тұр. Оны көрсетіп тұр мына жерде. Қазір мына слайдымызда осының екеуі, осы екі қосындысы міне 15-ке қосамыз 67-ні. 15 дегеніміз мына бөлім бойынша шыққан мына формативті 67. 15-ке 67 қосылады. Сонда болады мына 82. Сонымен қатар оның максималды балдарына бөлінеді дедік. Максималды формативті бағалаудың мысалы 100 болса, бөлім бойынша бағалаудың максималды балы 22. Сонда 15-ке 67-ні қосады, 22-ге 100-ді бөлек қосып алады да, екеуін бөліп, одан кейін мына өзіміздің жаңағы белгілеген көлем дедік жаңағы процент. 50%-ы осының есептелетін болады. Сонымен қатар жылдың соңында енді қазіргі таңда жиынтық, 90-дық жиынтық бағалауды да бұл бір-ақ рет болады дедік. Бұл енді оңай.
12 мысалы, 12 балл алса, 15 максималды балдан. Онда 12-ні 15-кі көбейтті, бұның да салмағы 50%. Сонда сіздерге бір айтып өтетін, қазір мына жердегі түсіндіріп өтетін момент, бұл формативті бағалау мен білім бойынша бағалаудың екеуінің қосындысы 50% болады. Бірақ жеке-жеке емес, шатастырмаңыздар. Сонымен қатар, 90-дықты да 50%, екеуінің қосындысы сонымен нәтиже шығатын болады. Жалпы бұны педагогтарымыз өздері қолмен отырып есептемейді. Күнделікке баға енгізілген кезде бұның барлығы автоматты түрде шығады. Біз сіздерге түсіндіріп жатқанымыз бұл формуланың жалпы осы күнделікті автоматты түрде қалай шығатыны тағы да бір түсіндіріп өтеміз. Енді қандай баға алатын, мына балдың көрсеткіштерінің барлығы көрсетілген, оның барлығы методикалық нұсқаулықта бар. Енді қазір жалпы сұрақтардың бары Facebook әлеуметтік желісіне келіп түсіп жатқан болса, оны соңында қазір барымыз талқылайтын боламыз. Рахмет, Майра Тұрғанбайқызы. Енді мына оқырмандарымыздың сұрауы бойынша осы айтылған ақпаратты орыс тілінде қайталап өтсеңіз, әсіресе мынау журналға енгізу барысында формуланы жаңа айтып өттік қой, сол бойынша өте көп сұрақ туындайды. Соны орыс тілінде ақпаратты айтып өтсек, мархабат. Ага. Добрый день, уважаемые коллеги, подписчики нашей страницы. Мы хотим в конце четверти еще раз на сегодняшний день разъяснить. В целом у нас учебный процесс продолжается по формату, определенному к началу учебного года. Мы как 1 сентября начали, этот формат у нас продолжается. Теперь на сегодняшний день приближается конец учебного года. Вопросы оценивания сейчас очень много возникают. На сегодняшний день суммативное оценивание за раздел уже проведен с 15 по 18 октября текущего года. С завтрашнего дня начинается суммативное оценивание за четверть. Во-вторых, в 11 классах по учебным предметам с недельной нагрузкой 2 и более часов проводится формативное оценивание. Вы все уже знаете, формативное оценивание в этом году по новой шкале оценивается от 1 до 10 баллов. И суммативная работа за раздел, а также суммативная работа за четверть. Во-вторых, в 11 классах по учебным предметам с нагрузкой 1 час в неделю проводится формативное оценивание. Тоже точно так же от 1 до 10 баллов. Шкала рассчитана, а также суммативная работа за раздел и оценка выставляется за полугодие. СОЧ не проводится. Теперь в первом классе учебные достижения обучающихся не оценивается, итоговая оценка не выставляется. В организациях образования составляется определенный график сдачи СОР и СОЧ с указанием учебных предметов, даты и времени проведения. Заместители директоров по учебной воспитательной работе полностью это расписание составляет, ознакомливает каждого педагога, а также дальше уже учителя доводят до учеников и родителей. Количество СОР и СОЧ не должно превышать 3 суммативных работ в один день. Учебные задания СОР, а также СОЧ составляются учителем на основе технической спецификации для обучающихся 2-11 классов. Время выполнения СОЧ в целом в документе прописано 40 минут. Суммативные работы за раздел и четверть хранятся в электронном формате до конца текущего года. Для 2-4 классов время проведения СОР и СОЧ не регламентируется. Необходимо здесь отметить, у нас задания должны быть тоже несложными. Минимальные задания мы уже в методических рекомендациях указывали, какие по всем предметам, какие должны быть учебные задания. А также для 5-11 классов должно быть не более 3 учебных заданий. В приказе Министерства образования номер 125 указано, что по предметам самопознания, художественный труд, музыка, физкультура, основы предпринимательства и бизнеса, графика и проектирование, начальная военная и технологическая подготовка, общество и религия, информационно-коммуникационные технологии для начальных классов, по ним суммативное оценивание не проводится. В конце четверти и полугодия по этим же предметам выставляется
зачет или не зачет. Уважаемые коллеги, мы еще раз хотели разъяснить в целом формат оценивания, как выставляется в журнале, как рассчитывается, как это все должны заполнять. Вы все уже, все наши, ваши оценки, оценки учащихся за учебное достижение выставляются в электронной системе Кунделек. В принципе, у нас по нашим мониторингам, в целом у нас по всей стране более 98% школ используют данную систему. Как оценивается, как вообще выставляется формативное оценивание в журнале? В целом, из чего состоит формула? Первое. Формула складывается из формативного оценивания, ежедневного формативного оценивания, а также за СОР. То есть формула такова: сумма СОЧ складывается со всеми оценками формативного оценивания. Вот на этом слайде видно фактические баллы за суммативное оценивание за раздел, плюс складывается со всеми оценками формативного оценивания. Дальше делится эта сумма, делится на максимальный балл за суммативное оценивание за раздел, а также на максимальный балл за формативное оценивание. Если посмотреть расчеты, например, ученик получает за суммативное оценивание за раздел, за СОР, 15 баллов. Максимальный балл составляет 22. По формативному оцениванию набирает 67 баллов. Максимально составляет 100. То есть у нас получается вот дробь в числителе 82 складывается и в знаменателе 122. Дальше умножается на вес оценок. То есть у нас вес оценок 50% за общую сумму формативного оценивания, а также за СОР. И плюс складывается вес, тоже 50% берется за СОЧ. Если ученик, например, из максимальных 15 баллов набирает 12, то все это суммируется. 12 делим на 15, умножаем на 50. Вот тогда итоговая оценка выходит 73,5. То есть это уже все это система Кунделек считает автоматически. Учитель не перегружает себя, не рассчитывает эти математические расчеты вручную. Дальше уже есть соотношение содержания баллов к показателям оценивания, а также к оценкам. И по ним тоже уже автоматически все оценки выходят. Но вкратце, в принципе, уже мы разъяснили. Если конкретные вопросы будут, наверное, будем на вопросы отвечать. Майра Тұрғанбайқызы, мына жерде мынадай сауал келіп түскен екен. Жалпы осы жиынтық бағалау туралы айтып жатырмыз ғой. Бұл жиынтық бағалау механизмі кезекші сыныптар және де дәстүрлі түрде оқып жатқан мектептер үшін айырмашылығы бар ма деп сұрап жатыр. Әлде барлығына бірдей механизм мен жаңағы формула барлығына бірдей ме есептелінуі қалай? Формула барлығы бірдей есептеледі жалпы. Бұл жерде қазір бізде қосымша тағы Алтынсарин атындағы академия, білім беру академиясы отыр, қосымша тағы да қазір біздің методистеріміз айтып толықтыратын болады. Жақсы, онда бұл сауалымызды қазір біз ұлттық білім академиясының вице-президенті Алмагүл Кенесханқызы өзіңізге жолдайық, онда жауап беріңіз. Рахмет, Майра Тұрғанбайқызы, ақпаратыңыз үшін қазақша орысша барлығын айтып бердіңіз. Алмагүл Кенесханқызы, олай болса, сөз кезегі өзіңізде. Жақсы, рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. По поводу дистанционного обучения и по поводу изменения статуса формативного оценивания мы говорим много, отвечаем на сайте Академии. Вопросов поступает достаточно много, ежедневно было по 100-120 вопросов, сейчас их стало меньше, но в связи с тем, что мы готовимся к сдаче суммативного оценивания за четверть, эти вопросы снова появились. Сейчас прозвучал вопрос, и он самый частотный.
по тому, каким образом просчитывается формула результаты суммативного и формативного. Подход один. Я хотела бы еще раз подчеркнуть, что учитывается прежде всего формативное оценивание. Это просили родители учеников, об этом говорили педагоги. Мы говорили, что критериальное оценивание формативное – это формирующее оценивание, но при этом, учитывая сложную ситуацию, пандемию, коронавирус, обстановку, дистанционное обучение, было принято решение, что формативное оценивание будет выставляться и будет учитываться. Так как каждый день с 5 по 11 в первой четверти не учились дети, они учились дистанционно, и каждый день педагог не видел ученика, поэтому это решение было верным. То есть формативное оценивание, ежедневное выставление баллов было обязательно. Все педагоги это знали, и все педагоги максимально выставляли баллы, которые получает их ученик или несколько учеников в день. Это означает, что формативное оценивание, оно имело статус накапливаемого оценивания, то есть накапливалось и засчитывалось при выведении итоговой за четверть, ну и теперь будет выводиться как итоговое за полугодие и до конца года. Еще хотелось бы дополнить, что на вопрос, заданный вами, так как система электронного журнала изменен у нас, теперь вот выставляются формативные баллы, и итоги четверти, значит, высчитываются у нас с учетом формативного оценивания СОР, плюс еще с учетом суммативного оценивания за четверть. Таким вот образом, как вы задали этот вопрос, для детей, обучающихся в дежурных классах, как в штатном режиме, так же и дистанционно, они вычисляются по одной и той же формуле. Почему? Потому что это будет справедливо для всех по единой формуле, без разделения, просто единственное, значит, вот по количеству заданий, по разработки заданий для СОР, СОЧ могут быть изменения в зависимости от того, дети обучаются в штатном режиме, в дежурных классах, либо дистанционно, по некоторым навыкам, например, по языковым предметам. А так, в принципе, все требования и условия остаются одинаковыми для всех. Спасибо за ответ. Мынадай сауал жолдап отыр оқырмандарымыз. Жалпы аптасына бір рет болатын сабақтан 90-ына қанша БЖБ алу керек дейді? Бөлімді жиынтық бағалау. Аптасына бір рет болатын сабақтан. Бізде бағалауды жүргізуге байланысты негізгі құқықтық нормативтік акт болып табылатын 125-ші бұйрықта анық жазылып көрсетілген. Ол жерде аптасына бір рет болатын пәннен 90-ына бір рет бөлім бойынша жиынтық бағалау алу керек делінген. Ол жерде 90-дық бағалау жүргізілмейді. Сондықтан да формативті күнделікті бағалауменен осы бөлім бойынша жиынтық бағалаудың нәтижесіменен жарты жылдыққа баға есептелініп қойылады. Егер де 90-на бір рет алу керек болатын болса, 90-дық баға шығарылмайды, бірақ дегенмен, яғни жарты жылда екі ретке дейін алуға болады деген сөз. Әр 90-да бір рет қана. Рахмет. Сонда тағы бір нақтылап өтейікші. Мәселен, біз қазір электрондық журнал арқылы барлық ақпаратты енгізіп жатырмыз, иә, жүйеге. Жалпы БЖБ, ТЖБ-ның қорытындысы бойынша бұл бағалар сонда ол электрондық журналда сақталып қалады ғой, иә? Сақталу мерзімі бар ма оның? Сақталып қалады, сақталу мерзімі бар. Жалпы осы бағалардың барлығының сақталуына, архивте олардың жоғалып кетпеуіне бізде осы электрондық журналдың жүйесіменен қамтамасыз ететін үш компания тікелей жауапты. Дегенменен жыл соңында оны архивтеп мектеп өзіне алып қоюына болады. Сақтау үшін арғырата электронды форматта. Жалпы сақтау мерзімі жүргізілген жиынтық бағалау жұмыстарының ол жылдың аяғына дейін ғана. Бізде осы 125-ші бұйрықта ол да нақтыланып анық жазылған. 125-ші бұйрықтың 22-ші тармағы, яғни барлық жүргізілген бөлім бойынша, 90 бойынша жиынтық бағалау жұмыстары электронды форматта, егер де мектеп электронды жүйеде оқитын болса, қазір қашықтан оқыту режимінде балалар өздерінің жұмыстарын
ол WhatsApp арқылы да жіберу мүмкін, электронды түрде жіберу мүмкін. Не болмаса мектеп белгілі бір білім беру платформасын алып, соны ғана соны жаңа келісім шарттық негізде толық пайдаланып жатқан болса, оған жаңаға оқу ресурстарын, күнделікті сабақ жоспарын, балалардың үй жұмысын, берілген тапсырма, жауаптарын барлығын жүктеуге болатындай жүйеде жұмыс істейтін толыққанды білім беру платформасында жұмыс істеп отырса, ол сол платформаның базасында оның жаңағы архивінде сақталуы мүмкін мысалға. Ол оқу жылының соңына дейін сақталуы керек. Яғни бір оқу жылына деп сол жерде 22-ші тармақта 123-ші бұйрықта анық көрсетілген. Көп рахмет жауабыңыз үшін. Вопрос от нашего подписчика. Как часто нужно проводить формативное оценивание в классах? Алмагуль Кенисхановна, что мы можем ответить? Да, вопрос очень, очень хороший, потому что сегодня мы говорим о весе формативного оценивания и о том, что это влияет на итоговую оценку за четверть, за полугодие, ну и, соответственно, за год. Поэтому очень важно, во-первых, предоставлять обратную связь постоянно, регулярно, на каждом уроке. И часто задают вопрос, как я могу охватить сразу всех учеников. Такую задачу не ставим педагогам. Всем активно участвующим, активно отправляющим, правильно выполняющим задания выставляться нужно обязательно результат формативного оценивания. То есть регулярно на каждом уроке в соответствии с тем, как выполняли задания ученики. Формат задания разный. Уже вторая четверть, когда мы учимся дистанционно, педагоги уже научились разные форматы обратной связи осуществлять, поэтому это для них уже не проблема. Но самое главное, что формативное оценивание выставляется ежедневно именно по итогам работы учеников. Если весь класс работал активно и сдал работу, и выполнил ее, то, соответственно, по их результатам выставляется всем. Если 5, 6 и так далее, то есть выборочно активно работали, остальной класс менее задействован, то, соответственно, педагог тоже выставляет в соответствии от того, какой потенциал и как выполнено было задание. Поэтому формативное оценивание выставляется регулярно на каждом уроке и обязательно должна предоставляться обратная связь. У нас в инструктивно-методическом письме 345-м приказе написано четко, что учитель ежедневно самостоятельно определяет, скольким ученикам может поставить формативные баллы. То есть, значит, учитель самостоятельно выбирает. Например, вот выставление формативных баллов в журнал ежедневно, это не должен быть вердиктом, если, например, он не выполнил сегодняшнее задание вот соответствующим образом. Чтобы не ставить низкие баллы, нужно дать возможность. Это не наказание, а для того, чтобы помочь ученику прослеживать, значит, его прогресс в его же обучении, либо там помочь ученику улучшить свои результаты. Это один из видов такой вот обратной связи. Поэтому даже на сегодняшние учебные задания, если, например, дети не полностью ответили, либо там не до конца успели выполнить, то нужно дать возможность, можно завтра поставить, а может быть через 3 дня этот ученик принесет, а может быть на завтрашний урок у вас будут другие совершенно задания, которые охватывают и сегодняшние, и завтрашние, значит, учебные задания. Вот новые, может быть, задания принесет учитель завтра. А сегодня, например, за это можно ничего даже не ставить. Поэтому учитель самостоятельно определяет. Вот 40 минут урока, учитель сам хозяин, поэтому в краткосрочном плане как определяет, какие задания он должен давать, скольким ученикам по итогам урока в конце, вот в ходе обратной связи хочет поставить баллы. Учитель это самостоятельно определяет. Большое спасибо за ответ. Напомним, наш эфир смотрят и наши коллеги, представители средств массовой информации. И вот коллега наш задает вопрос, хочет уточнить, есть ли какие-то конкретные изменения в сдаче СОР и СОЧ именно в первой четверти, первой, во второй четверти? Вы имеете в виду по количеству или по формату? По формату в целом, есть ли какие-то изменения? То есть они подразумевают, что раньше у нас был традиционный формат, сейчас в дистанционном формате многие, да, ученики будут сдавать СОР и СОЧ. Есть ли какие-то изменения именно в самом формате? Во-первых, первое и самое важное, в дистанционном формате сократился объем заданий, то есть не максимально и не перегружает школьников, это самое главное.
Второе – это несложные задания, особенно учитывая начальную школу. Но она сейчас в штатном режиме, если родители дали согласие и написали заявление, они попали в школу. Но есть те, которые все-таки своих детей не отправили в школу. В данном случае несложные задания. У нас есть 345-й приказ Министерства образования, в котором четко прописано, что не перегружать детей, четко оговорено количество заданий по суммативному оцениванию за раздел и данные рекомендации, как правильно организовывать именно оценивание и обратную связь. В этом плане изменения, конечно, есть. Еще один такой момент, это касается того, что не перегружать детей и не заставлять фотографировать, делать большие файлы, перегружать, потому что не все могут, допустим, класс, ну, 30 человек, и выполнение этих заданий, даже вот вход в Zoom, в любой другой формат дистанционный, он означает, что максимально вовлечь детей, максимально объяснить новую тему, при этом уже в другом формате можно будет уже оценивать и получать домашние задания, не перегружая детей, то есть не делать файлы огромные, большие фото, видео и так далее. Это все прописано. В этом плане, конечно, изменения есть, безусловно. Потому что для всех это был новый формат. Четвертая четверть очень многие научились, и дети, и педагоги научились правильно работать. В первой четверти уже таких вопросов критичных нет. Многие уже выбрали удобный формат, удобные образовательные платформы, там, где можно собрать весь класс, где можно дать задание, где можно тут же отследить результат задания. То есть здесь уже формы такие современные, мы говорим, технически уже используются педагогами, и класс может работать более эффективно. В методических рекомендациях, утвержденных 345-м приказом, у нас есть четкие пошаговые алгоритмы для ученика, для учителя, для администрации школы, для родителей вот, в условиях выполнения именно суммативных работ при проведении вот, ежедневных уроков, как кто должен себя вести. То есть, получается, данные рекомендации были направлены, да, в региональное управление образования непосредственно перед началом учебного года. Кроме этого, мы еще обсуждали несколько раз буквально со всеми регионами. Академия образования была поручена разъяснять с методическими кабинетами, заместителями директоров школ, и почти этому было посвящено 2,5 недели разъяснения четко, пошагово, как работать. То есть эту работу провели. С 12 по 28 августа со всеми 17 регионами мы проводили именно 24 совещания по разъяснению инструктивно-методического письма и методических рекомендаций, утвержденных 345-м приказом. Большое спасибо, благодарю за ответ. Мынадай сұрақ келіп түсіп жатыр. Сынақ қойылатын пәндерден журналға формативті баға қоюға болады ма? Манар ханым. Ага, сынақ қойылатын пәндерден, жалпы баға қойылатын пән болсын, сынақ қойылатын пән болсын, күнделікті кері байланыс деген нәрсе, ол өзінің күшінде қалады. Себебі баланың жетістігін, үлгерімін, оның алға жылжуын мұғалім қадағалап, бақылап отыру керек. Сол себепті қазір бізде электронды журналдың форматында кәдімгі рубрика түріндегі, комментарий түріндегі пікір жазу, пікір беру арқылы кері байланыстың түрі де сақталған. Оған және де ол күнделікті толықтырылып, әр пән бойынша қазірде де осы қою жалғастырылып жатыр. Күнделіктің форматында оны толықтыру. Сонымен қатар формативті бал түрінде жаңағы қоюға бізде қашықтан оқыту режимінде мүмкіндік берілді. Сондықтан да оның қайсын таңдайым дейді, ол мұғалімнің еркінде. Мысалға сынақ қойылатын пәндер бойынша мұғалім ыңғайлы болу үшін жаңағы рубрика түріндегі пікір арқылы, яғни комментарийлер арқылы дейді, кері байланыс беруді алуына болады. Ол ыңғайлы формат болып табылады. Егер де одан бөлек жоқ осы мен бал қойып отырайын, күнделікті балаларды сабаққа ынталандыруға осы маған тиімді дейтін болса, оны да қоюына болады. Енді электронды журналдың форматында жиынтық бағалау алынбайтын болғандықтан сынақ қойылатын пәндерден бөлім бойынша 90 бойынша, яғни күнделіктің форматында ол пәндердің бетінде оны журнал есептемейді автоматты түрде. Сондықтан да формативті бал ол күнделікті жаңағы баланы ынталандыру үшін қалай қойылды, көрініп тұрады, бірақ сол күйінде қалады. Яғни 90-ның соңына келген кезде немесе жаршылықтың соңына барған уақытта
жаңағы сынақ, яғни сынақты есептелді, есептелінбеді деп мұғалім қоятын уақытта, жаңағы сол өзінің қойып отырған формативті балдарын, не болмаса жаңағы берген кері байланыстың пікірлерін, сол жаңағы сынаққа есептелді, есептелінбеді деп балаға қою үшін жаңағы өзіне бір талдаудың нәтижесі, бір анализ ретінде пайдалануына болады. Көп рахмет. Келесі сауал. Сейчас на дистанционке скажите, пожалуйста, мы два вида навыка проверяем или все четыре навыка? Очень хороший вопрос. Наши подписчики. Дело в том, что в четвертой четверти, точно так же, соответственно, с рекомендациями приказ 345, было прописано, что в условиях дистанционки по языковым предметам проверяется только два вида навыка. Потому что трудности, допустим, того же аудирования, передачи и оценивания двух видов навыков, это было сложно в условиях дистанционного обучения. В первой четверти, уже понимая, что педагоги научились и нашли различные формы предоставления обратной связи, минимизировали нагрузку детей, но при этом они научились, и было обсуждено это на рабочей встрече, что можно использовать и оценивать все четыре вида навыка, потому что языковые предметы предполагают не только чтение письма, но и аудирование, говорение, то есть это очень важные коммуникативные навыки. И поэтому в первой четверти принято решение, это тоже прописано в рекомендациях, принято решение при возможности, если позволяет связь, если достаточно работает, налажен интернет, ШПД, если есть все возможности для проверки четырех видов навыков, то педагогу рекомендуется проводить оценивание четырех видов навыков. Если это невозможно, и у нас такие школы есть, есть школы, которые не имеют такой качественной связи и над этим работают, есть другой формат проведения, для них дана рекомендация, что можно ограничиться оцениванием двух видов навыков. Это сделано тоже, учитывая условия дистанционки и проблемы, связанные с тем, 7300 школ, это огромное количество школ, не все доступны, некоторые очень в отдаленных регионах, и поэтому, безусловно, учитывает все факторы, в том числе и возможности технические. Именно поэтому вопрос хороший. То есть в этой четверти разрешено, если есть эти все условия и будет налажена правильно связь, можно оценивать четыре вида навыка по языковым предметам. Это казах тілі, это русский язык, это английский язык. Подтверждение вот словам Алмагуль Кыргызхановны, просто у нас, видите, на сайте Национальной академии образования были такие вопросы, когда из регионов нам задавали, вот у нас занятие в школе ведется и в синхронном, и асинхронном формате. То есть у нас есть, значит, возможность проверить навыки говорения и слушания. Можем ли оставить все четыре навыка? Например, были такие вопросы. Ну, конечно, в этом случае мы сговорили, да, конечно, если в синхронном формате вы проверяете, значит, в течение недели до проведения СОЧ, например, навыки слушания и говорения, а потом, значит, эти баллы прибавляете, значит, к результатам СОЧ, а непосредственно при проведении СОЧ проверяете остальные два навыка, то, конечно, пожалуйста, ради бога. То есть, значит, видите, вот есть такие вот моменты, когда действительно школа вот выбирает, что более приемлемо. Поэтому вот, учитывая то, что сейчас у нас школа обучается в дистанционном формате и потом комбинированной форме, то есть, значит, когда половина учится в дежурных классах, половина сидят на дистанционке, и есть, значит, школы, 3041 школа, которая обучается в штатном режиме. То есть, значит, во всех этих трех случаях у нас, значит, вот такая вот гибкая система, когда школа может выбирать два навыка проверять или четыре навыка. Причем надо сказать, что выбор двух навыков либо четырех навыков никак не влияет на результаты детей. Почему? Потому что при выставлении столбиком итоговых оценок, значит, за суммативный, за, то есть, значит, при выставлении суммативных баллов за четверть учитель самостоятельно фиксирует, значит, там задает балл за, значит, суммативное оценивание за четверть. Если, например, учитель задает максимальный балл за суммативное оценивание 15, либо там учитель пишет максимальный балл 30, в зависимости от этого в этом столбике, значит, все, значит, баллы 30 детей, либо там 20, сколько их в классе, значит, система правильно посчитает, правильно выведет итоговую оценку
значит, соотношение к 50 баллам подведет. И таким вот образом, конечно, это никак не влияет, поэтому учителя не должны переживать, значит, вот они должны самостоятельно выбрать максимальный балл, самостоятельно определить по языковым предметам, сколько навыков проверить в зависимости от возможностей, и таким образом составить задание СОЧ. Все. Благодарю за ответ. Манара ханым, көптің көкейінде жүрген тағы бір мәселе ол модерация төңірегінде. Сол бойынша айтып өтейік, модерация жалпы жүргізіледі ме? Сол бойынша ақпарат беріп өтсеңіз. Қазақша, орысша, өткен сұрақтар қазақ тілінде де, орыс тілінде де түсіп жатыр. Модерация жүргізу туралы бізде 20-шы жылғы 28-ші тамыздағы 373-ші бұйрықпенен 125-ші бұйрыққа енгізілген өзгерістер мен толықтыруларға сәйкес модерация өткізу жөнінде нақтылау болды. Яғни нақтылаған кезде модерация қажеттілігіне қарай өткізіледі деп айтылған ол жерде. Себебі қашықтан оқыту режимінде бұрынғыдай мектепте барлық әдіс бірлестігінің мүшелері, мұғалімдердің барлығы мектепте отырған жоқ, жиналып жаңағы бір 3-4 жұмысты ішінен таңдап алып, жаңағы соныменен ол бағалардың қаншалықты әділ қойылғандығын қарай салатын. Сондықтан да егер де ата-ананың тарапынан өтініш түсіп жатқан болса, не болмаса қандай да бір оқушының тарапынан жаңа келіспеушілік туындап жатса, не болмаса мектеп әкімшілігінің жаңа мектепшілік өздерінің тексеруі бар ғой, бақылау. Сол мектепшілік бақылаудың барысында жаңағы мектептің оқу ісі жөніндегі орынбасары жұмыстарды реттеп қарап реттеп отырған уақытта арасында бір сұрақтары туындаса, сондай жағдайда осы жаңағы онлайн форматта болмасын, болмаса жаңағы от шағын топта жинап алып, сол жерде модерация өткізуіне болады. Яғни қандай да бір сұрақ туындаған жағдайда. Егер де ондай жағдай болмаған болса, модерацияны өткізбей ақ қоюға болады. Яғни осы қашықтан оқыту режимінде осындай бір жаңағы мүмкіндік қарастырылған. Яғни оны өткізбеуге де болады, егер де ешқандай сұрақ туындамаса, мәселе көтерілмесе, оны өткізбей қалдыруға болады. Здесь ключевое слово по модерации, если есть необходимость. Да. То есть в случае, если есть необходимость обсудить результаты и сравнить результаты коллективно, это коллегиальный орган и процедура, то тогда модерация проводится. В условиях дистанционки модерацию тоже, решение по модерации принимает организация образования. Это сделано, опять-таки, для того, чтобы облегчить работу и понять, что в условиях дистанционки собираться снова и постоянно, и по всем предметам, а у нас предметов достаточно, это, наверное, будет очень накладно и сложно, и не будет соответствовать требованиям санэпиднормам. Поэтому есть такое ключевое слово по необходимости, то есть не говорим не проводить, говорим проводить, если есть необходимость. Түсінікті. Демек, сонда ата-ана өтініш білдіруге болады ғой, иә? Кез келген уақытта. Болады, болады. Ата-ананың тарапынан. Ол енді күнделікті ата-ана баласының сабағын қадағалайды, оқу тапсырманың орындалуын, содан кейін берген тапсырманың орындауын қадағалауы мүмкін, көмектесуі мүмкін. Сондықтан да ата-ананың тарапынан қандай да бір сұрақтар немесе жаңағы балдың қоюына байланысты түсініктеме беру жөнінде өтініш болуы мүмкін, ол жерде әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Сондай жағдайда мұғалімдер жиналып алып, белгілі бір өзі жауабын беру қажет, сондай, сол үшін модерация өткізуі мүмкін. Өйткені балдың қалай қойылғанына негіздеме беру керек болады да ол кезде. Рахмет. Бұл жерде біздің эфирімізді бастауыш сынып оқушыларының ата-аналары, жалпы мектеп оқушыларының ата-аналары да көріп отырған екен. Ата-аналар тарапынан мынадай сұрақ келіп түсті. Жалпы бастауыш сынып оқушыларында 90-ына неше БЖБ және қанша ТЖБ болу керек? Қашықтан оқыту режимінде тек қана қазір бізде бір ғана бөлім бойынша жиынтық бағалау және 90-дық жиынтық бағалау. Барлық пәндерден. Барлық пәндерден тек біреу. Рахмет. Құрметті оқырмандар, жалпы мынау комментарийларды оқып отырсақ, сұрақтар өте көп қайталанып жатыр екен. Біздің эфиріміз Facebook парақшамызда сақтаулы тұрады. Қайталап көрсеңіздер болады. Өйткені біз тырысып жатырмыз сіздердің барлық өзекті деген сұрақтарыңызға жауап беруге. Бұл сұрақтардың жауаптарын қайта-қайта қайталай бермеу үшін мархабат, эфиріміз сақталады. Қайталап көрсеңіздер болады.
Олай болса, Майра Тұрғанбай қызы эфирімізді қорытындыласақ, жалпы мына жерде тағы да дегенмен сұрақтар түсіп жатыр екен. Жалпы 90-дық жиынтық бағалау қай аралықта жүргізіледі деген сияқты, соны тағы бір қазақша-орысша айтып, әңгімеміздің нүктесін қоятын болайық. Ал, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Жалпы, я, мен көріп отырым, Фейсбуктағы парақшалар, Фейсбукта парақшада келіп түскен сұрақтардың барлығын қарап шықтым. Жалпы, бұлардың барлығына бағана айтылған баяндамамызда да жауаптар болды. Қазір сақталғаннан кейін қарап алса болады. Енді ертең басталады, 28-ші қазаннан бастап ТЖБ-лар басталады. Барлық нұсқаулықтар жаңа біздің әріптестерімізде айтып өтті. Бұл оқу жылының басында алатын методикалық нұсқаулықта, сонымен қатар барлық та нормативті құжаттарда жазылған. Енді осы нұсқаулықтарға сәйкес жақсылап өткізуге, өткізетіне біз педагогтарымыздың барлығы, еліміздегі педагогтардың жоғары дәрежеде өткізетіне сенеміз. Барлық осы білім саласының жетістіктері жоғары дәрежеде болу керек. Әрине біз түсінеміз, мына қашықтан оқыту жүйесінде қазір өте сондай кішкене қиындау жағдай болып тұр. Сондықтан мына әрбір мектеп өзінің қолданатын платформасы арқылы өткізеді. Әрбір өзінің қолданып жатқан ақпараттық жүйе арқылы өткізеді. Мысалы, күнделіктен педагог оны өзінің оқушыларына түсіндіреді. Күнделік жүйесі арқылы өткізетін болса, ТЖБ-ны күнделік жүйесі арқылы. Немесе мектеп басқа бір қандай да бір платформаларды қолданса, сол платформалар арқылы кері байланыс жасап ТЖБ-ны өткізу керек. Енді бұның барлық нәтижесі осы күнделік жүйесінде сақталады. Оны білім және ғылым министрлігіне біздің комитет, сонымен қатар мына білім беру ұлттық білім беру академиясы бақылап, осының сапасын біз соңынан қарап мониторинг жасап, анализдердің барлығын қарайтын боламыз. Сондықтан барлықтарыңызға, әріптестеріме сәттілік тілеймін. Оқу жылымыз жақсы дәрежеде аяқталуына тілектеспін. Рахмет, құрметті спикерлер, барлық сұрақтарымызға жауап бергендеріңіз үшін көп рахмет. Құрметті оқырмандар, сіздердің көкелеріңізде жүрген қандай да бір сауалдарыңыз болса, біздің Facebook парақшамыз арқылы жолдай аласыздар. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге барынша тырысатын боламыз. Олай болса, оқушыларымызға сәттілік тілейік. Келесі эфирде амандық саулықта жүздескенше, сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы.